пайдалы болған психолог менен сәубет көрсетуі ал. Бүгін студиямызда өздеріңіз жақсы білген, жақсы таныған психолог Жәнібек Жұмамұратов. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Ассаламу алейкум. Әдеттегідей, кеуіл кейпиятлар жақсы. Біздердің алдыңғы пұл хаққында сөйлескен темамыз көпшілікке мақұл түсіпті. Төңірегіміздегілер де көбісі айтып отырды. Бүгін қандай тема шеңберінде сөйлесеміз? Бүгінгі темамыз бұл да пұлға жақынлау деп есепласақ болады. Бүгінгі күнде менімше 100% адам қызығатын нәрсе шығар бұл. Бизнес хақында сөйлеп алып барамыз. Біз алдыңғы көрсетуімізде пұл хақында сөйлеп алып барып едік. Ал енді пұл менен бизнестің екеуінің ілімі бір емес пе дегендерге қалай жауап береміз? Бұл екеуі екі нәрсе. Спортты көз алдымызға келтіретін болсақ, футболды неменен ойнаймыз? Топпенен ойнаймыз. Баскетболды топпенен ойнаймыз. Бірақ екеуі де футболға жатпайды ғой, бір топпен ойнағанымыз үшін. Баскетбол басқа, футбол басқа. Ақша басқа, бизнес басқа. Екеуі екі нәрсе. Ақша хаққында, яғни пұл хаққында мен көп нәрсені түсінемен дейтұғын адам бұл бизнесті жақсы біледі дегені емес. Ал енді мен бизнесті жақсы істеп атырман деген адам мен ақша бойынша қамме нәрсені түсінемен дегені емес. Бұл екеуі екі нәрсе. Бірақ көпшілік адам бұның екеуін бір нәрсе деп түсінеді. Көрсетуіміз соңына дейін бұның айырмашылығын әсте түсініп алармыз. Бизнес деген өзі не? Һәм бизнесмен кім? Бизнесмен дегені бұл мәнісі өзін өзі бәндлеу дегені, негізі мәнісі бұның инсан өзін өзі бәндлесе, соны бизнесмен деп айтады. Яғни халқымыздың тілінде іспілермен десек те болады. Енді бірінші нәубетте бизнесті істеуден мақсатымыз адамларға пайдамызды тигізу. Адамлардың мұтажын пітіру. Ал бірақ бүгінгі күн болсын, яғни бұрынғы күн болсын, көпшілік адамда надұрыс түсінік бар. Бизнес дегенде ақша таусаң болды, еплеп клиентке зат сатсаң болды, еплеп клиентке сат жіберсең болды. Яғни бұл түсінік надұрыс. Бизнес істеуден мақсатымыз кімнің ақшасын алу емес, оған өзіміздің пайдамызды тигізу. Яғни ол бізден разы болу керек. Бірақ расында да тілекке қарсы сіз айтқаныңыздай, қазіргі уақытта бизнес деген нұқта әркім өзінің жеке мәпін көз алдына келтіреді. Жеке жетіскерлігін көз алдына келтіреді. Ал енді сіз айтып отырсыз, халыққа пайда тигізу, һәм хақ жұмыс істеу деп отырсыз. Бұлай істемей, яғни тек қана өзінің мәпін ойлап та раважланып отқан бизнесменлер бар ғой. Әлбетте бұл раваждан атырман деп ойлауы мүмкін өзінің қиялына. Өзінің түсінігі бойынша бизнес деген өз сондай, біреуден жұлып алу керек, я болмаса біреуге еплеп сату керек деп түсініп жүрген болуы мүмкін. Әлбетте бұл өзінің түсінігі. Бірақ әлемде бірнеше нызамлар бар екенлігі хақында қанша уақыттан бері көрсетулерімізде айтып келатырмыз. Біз бір бендесін алдасақ, біз әлемді алдыған болып есептеніміз. Һәм әлем бұл нәрсемізге біздің жауап қайтарады. Біз бір жыл, екі жыл, мейлі 10 жыл жақсы дәрімат алып істеуіміз мүмкін, бірақ бұны кімлерден тұр алдап алғанларымыздың есесін әлбетте уақыты келіп төліп береміз. Яғни баланс нызамы өзі туырлап қояды. Бизнес бұл ақша болғаннан кейін ақша һәммеге жағады. Кім көрінсе соған тиіскісі келіп атырыпты. Яғни бизнес басылауым керек, ямас құлласы сол, оның артында бәрі-бірде айналып келгенде ақша. Басым көпшілік, мен жақсы білемін, басым көпшілік бизнесменлер, яғни бизнесті басылауды қалеушілер, ең бірінші мақсаты оның ақша табу болып есепланады. Хазіргі содан келіп шығып, хазіргі бизнесменлердің қателері қай жерде? Біріншісі, мен өзім әмме нәрсені білемін дегені. Біріншісі. Одан кейін
Одан кейін хәмме нәрсені ақшасын, ақша болмаса ілажы жоқ деген түсінік бар. Хәмме нәрсені ақшаға тақап қойыпты. Бұл да бір жағынан надұрыс. Кімлердір айтуы мүмкін, ой, ақшам болғанда өзім білемін не қылуды. Ақшам болғанда өйтер едім, ақшам болғанда бүйтер едім. Яқ. Бұл надұрыс түсінік. Істей тұрған адам ақшасыз да істейді ол нәрсені. Яғни бизнесмен адам, санасы раваждалған адам һәр қандай жерде ақшаны көре алады. Мысалы бір қопалық деп айтқанда батпақлық жерде де бизнесмен бұл жерде пулды көреді. Батпақлық жерде бизнесмен пулды көреді. Бұл жерде пул бар ғой дейді. Ал санасы раваждалмаған адам батпақлық жерде, вай, бұл жер батпақ қой, бұл жерде не бар деп кетип қалады. Демек, бизнесмен болу үшін де талант керек. Әлбетте. Рухи білім бірінші орында тұрады. Және бір нәрсені айтып өтпекшімен, қазір бір раважланған адамларды айтады ғой. Мысалы келтіреді, пәленше деген бизнесмен, пәленше деген миллиардер деп. Бұларда өзінен өзі болған емес. Бір өзі деп шыққан емес. Бұлардың ар жағында бірнеше мәслихатшылары бар. Һәм әлбетте оған туры жол жоба көрсететін пул бойынша сол өзінің ұстасы бар. Пулды қайтып жөнелтіру керек екендігі хақында. Һәм оның рухи жағымен шұғылданатын әлбетте психолог бар. Һәр бір жетістікке ерсіген адамның ар жағында рухи білім беретін психолог болады. Міне. Бірақ бізге оны ортаға шығып менің психологым бар, я болмаса менің жаңағы финансистім бар қасымда пул бойынша, нем бар, маслахатшым бар деп оны ортаға айтпайды ғой. Соның үшін көп адамдар соларға еліктейді, бірақ ол өзінен өзі шығып отырған жоқ. Тұрақты түрде рухи білім алып тұру керек. Шарт. Бизнесмендер. Енді берілетін сұрау, менің тайпамдағы адамлар үшін бизнес бастау керек деген сөз ғана бар болған ойында. Бірақ бизнес бастау ілажы жоқтың қасында ондай тайпадағы адамлар үшін. Ол инсанлар не қылу керек? Бизнес бастауға, мәселен, қазір ол инсанларға келіп, мен сенің қолыңа пәлен сом ақша беремін, ал сен бизнес бастайсың ба десе, алдырап қалады. Ондай инсанларға қандай мәслихат берген болар едіңіз? Бірақ кеуілінде бар, қалейді. Бірінші, бұны анық сол мақсеті ма, я болмаса мақсеті емес па? Бизнес бастау сол инсан үшін мақсет па, мақсет емес пе? Бірінші нөбетте соны біз сол инсан анықлап алу керек. Көпшілік адамлар өзлері жеке пікіріменен істемейді да, өмірдегі жасап отырған нәрсесін басқа адамлардан образ алады. Яғни еліктейді. Мысалы, кімдір бизнес істеп раважланып отырса, жаңағыдай мебел істеп раважланып отқан болса, оның сыртынан қарайды да, өзінен өзі раважланып кеткендей көрінеді. Ол сырттағы адамға ішіне кіріп, оның қанша машақат бар екенін түсінбейді ол. Сырттан көреді де, затларды келіп, ондай қылып, ол адамның баса-бас болып жүргенін қарайды да, ол бизнестің мебелде ақша көп екен дейді де, бұл образды бір инсаннан алды. Һәм сол бұл инсаннан мен қай жерім кем? Бұл инсан мынандай затларды білмейді, мен оған қарағанда көп нәрсені білемін деп өзіне артықша баға береді да, бизнестің бұл қарыбын түсінбей бизнес басылайды. Келістіре алмайды да, нәтижеде мынандай жауапты айтады. Әлбетте оның таныслары бар да. Я болмаса оның басып қойған пұллары бар. Я болмаса, дым болмаса оның әкесі бай еді. Деп, яғни айыпты өзінен іздемейді де басқаны айыплап қояды. Тап өзі тептегіс адамдай қалып. Не қылу керек? Демек, мен түсінбедім, қайсыдыр жерде бизнес бойынша менің түсінігім жоқ екен. Сол нәрсені бірінші түсініп алуым керек екен. Мен ұсының үстінде істесуім керек екен деп өзіне сұрау беріп, өзін аңласа, ол инсан кейінгі бизнесте әлбетте раважланады. Әзелден айтып келатырған нәрсеміз айыпты өзінен іздемей басқадан іздеу деген кеселлік. Бұл жерде де бар екен. Енді бизнес бастау үшін адамға қаражат көбірек керек пе? Болмаса рухи білім?
Birinci nöbette ruhi bilim gerek bolada. Бизнестин не экенин түшүнүп алуу керек. Бизнес жаңа баста айтып өттүм го, тек гана сатуудан ибарат эмес. Бизнес ар кандай буда ар түрлүү жагдайлар болады. Бул нерселердин баарын көрүп чыгуу керек. Сондай бир окуя азыр ядыма түшүп атырыпты. Бир инсан сондай басылыгынын алдына келеди да Мен сауда істей алмадым. Күн жауын жауып кетті. Онша сауда болмай отырыпты. Бүгін адам базарда аз екен деп, оның жаңағыдай мақсулатларын сата алмағандығы хақында айтып келеді. Яғни бұл апельсин сату керек еді бұл инсан. Апельсинді сата алмағандығы хақында келіп басылығына айтады. Хам басылығы бұны тыңлап отырады да Демек, бұл жерде айыптар адамлар екен да сенден апельсинді ала алмаған. Демек, сен бұл жерде айыптар емессің, сондай ма? Әлбетте, мен айыптар емеспін. Мен базарға барып апельсин алын деп айттым адамларға, ешкім алған жоқ менен дейді. Хәм бұл басылығы күлінкіреп тұрады да апельсинді қолына алып егер Мына апельсинді жерге басып, жерге қойып, аяғыңызбен бассақ, ішінен не шығады? Әлбетте, суы шығады. Ал егер оны өтіп бара тұрған бір ешек басып кетсе не болады? Әлбетте, суы сығылып шығады. Ал егер мен аз бұны ұслап қолыммен қыссам не болады? Әлбетте, сол ішіндегі суы ағып шығады. Яғни, біз аяқпен тепсек те Қолмен қыссақ та, не істесек те бұның ішінен сол суы шыға ма, ішетұғын? Әлбетте, сол шығады. Ал енді инсан да тап сондай. Бұның өмірдегі істеп атқан іс-қарекеті бұның басындағы нәрсесі. Сен қай жерге барсаң да еш нәрсені істей алмайсың сен. Себебі сенің ішіңде жұмыс епілей алмайтұғын нәрсе бар. Жұмыс епілейтұғын адам қай жағдайда да бұндай жұмысты епілер еді деп айтады. Соның үшін инсанда бірінші нөбетте санасында бір нәрсе болу керек. Тап жаңағы апельсинді біз сыққанымызда хардайым су шыққандай басында білімі бар адам қай жерге барса да сол бизнесті раважландыра алады. Қазанда бар шөмішке шығады. Ішінде болу керек. Ал енді Ондай қабілеті бар инсанлар қатты бір қайғыға беріліп отырған жоқ шығар. Ондай жағдай сіз айтып отырғандай әр жерге барса да бір ебін табатын инсанлар. Бірақ ондай қабілеті жоқ инсанлар бизнесті бастауды қалесе не? Бұның әпуайы жолы бар. Мысалы, қайсы бизнеске қызықса, сол тараудағы инсанның қолында әпуайы жұмысшы болып істеу керек. Соны сол істей жақ бизнестің жақсылап сырларын біліп алу керек. Әне содан кейін ол инсанның ішінде білім көбейеді, һәм бұны әмелге асыра алады. Демек, алдын тәжірибені өз көзіменен көру керек. Әлбетте. Арасында да қателікке жол қоятын көп жерлер абансаттай болып көрінеді қапталдан қараса. Болды білемен деп һәм соған кіріседі, һәм соңында авария болады. Бизнес бастау үшін ішінде қорқуы бар адамдар болса, сізде қандай курстар бар? Ол қорқуды жоқ қыла алатын һәм бизнеске бағдарлайтын. Бірінші, мен өзімді өзгертемін курсын оқиды. Кім болса да, бизнестің төбесіне шыққан адам болса да, сол курсты бірінші оқиды. Себебі инсанның санасын біз өзгертіп алуымыз шарт. Яғни, надұрыс пікірлерді шығарып, орнына жаңа пікір кіргізуіміз керек. Әне, одан кейін барып бизнес хақында ол инсан оқыса болады. Бірінші болып, мен өзімді өзгертемін курсы. Бизнесті аймақ қай дәрежеде рөл ойнайды? Мәскен. Әзір мәмлекет болмаса, құласа айтайын деп отырғанымыз, базардың ортасынан точка алу керек деп отырғалар болады ғой.
Siz айтып отқандай, жоқарда, жоқарда айтқаныңыздай, басында білім бар адам ауылдың шетіне барып та бизнес қыла алады. Аймақтың бизнестегі рөлі. Аймақтың бизнестегі рөлі аз ғана болса да ойнайды, бірақ сол инсанның өзі рөл ойнайды, бірақ негізінде сол бизнесменнің аймақта сәл-пәл болады, бірақ бәрібір бизнесменнің өзі рөл ойнайды. Мысалы, хәмме мына нәрсені bir somdan satıp atırgan, yani ya bolmasa 10 somdan satıp atırgan bolsa, eğer siz şetlew jerde bolsanız, demek siz başkalarını çağırıw üçin 9 somdan satuğa mecbur bolasız. Durus pa? Sebebi sizde tawıp kelu üçin. Endi jäne bir närse bar, eğer siz başkalarda joq närseni клиентке бере алсаңыз, сіз қай аймақта болсаңыз да сізді іздеп барады. Сіздегі нәрсе ешкімде жоқ болса, ол жерде аймақ рөлі ойнамайды. Ал енді бұл сөзіңізге де негативті болады. Озаттықтан табамыз деген. Санасы бай адам табады. Мынандай болады міне. Бизнес раваждану үшін biz insanlardan mütecilikini bitirmemiz gerek. Mine, hazır men bir sırda aytaman, kim biznes isteyecek bolsa, onun atrapında turptu sol biznes. Tek soğan jaqsılap karau gerek. Atrapında turptu sol nerse. Mısal, köpçilik adamlar keledi da, men sohbetleskin uaqta, sol ideyam bolmay atır, neslerim bilmey atırman, deyip. Süyitip, men omen sohbetlesip otırıp, aytaman, kasımda turptu o mınanday biznesler desem. Ne zat bar, deyip. Mınanday, mınanday desem, ağa ya, söz attı men hiç sezbep ben deydi. Her bir insanın kasında turup da biznes. Apu ayı narsa. Mısalı, siz azanlıkı şumsıqa barasız, bırak sizin başka yerlerge baruğa vaxtınız yok. Sebep siz azanda barıp keşte kelesiz. Bırak sizge köp narsa kerek. Sizin mütajlıklarınız var. Mısalı siz kiyim alığınız kerek. Bırak ne болып отырды? Кеште келсеңіз базарда жоқ. Дұрыс. Сіз сол жерде жұмыс істейсіз, я болмаса сіздің сол жерде танысларыңыз бар. Сіз көріп тұрсыз оның мұтаж болып отырған, уақыт болмай отырған. Демек сіз сол нәрсені әкеп бересіз оған. Апуай нәрсе. Үйіне жеткіріп. Я болмаса үйіне алып барамыз кешкі уақыт. Яғни ол разы болып сіз үшін пұлын төлейді. Апуай бизнестің сәл қолайлылау, ұтыслылау варианты ма? Ең әпуайысы бұл. Әр бір инсанның істей алатұғын нәрсесі. Өзіңіз бизнес істеп көрдіңіз бе, ямаса істеп атырсыз ба? Мен кішкентайымнан бастап, өзім сол бизнес тарауында өскенмін. Яғни, атаным сондаймен шұғылданғанлығы үшін мен кішкентайымдан бастап сауда тарауында өскенлігім үшін санамыз озатқа үйреніп кеткен. Кішкентай уақытынан сондай саудаға араласып жүрген инсандар болады. Бірақ яғни керек болса оқуды да оқымайды олар. Математикадан да тек өзіне керекті сандарды біледі, әмірлерді біледі. Ол инсандарда дұрыс баратыпты деп айтсақ болады ма? Яғни кішкентайынан бастап, кішкентайынан бизнесті араласып жүрді, қосымша оқу, ілім және басқа заттарды қойып қояды. Ең тек арғы жұмысы сол бизнес. Дүкенді араласып жүреді, һәм үлкейеді, сол дүкеннің бір шетін алады, үлкейеді, дүкенді алады. Өзі үшін білім алып қойып отырыпты. Тек қана ол өзі үшін. Әлбетте, бұның ешқандай зияны жері жоқ. Бірақ дегенменен қарасақ, ол тек қана сол дүкенменен шекленіп қалып отырыпты да. Demek ol özüne onağı mümkün. Mısalı, ol her bir insan özünün ömürünü analizlep görüyordu bari bir. Mısalı, ol insan kay jerge dur jumsığa kirse 5 milyon alığı mümkün aylık. Bırak ol mına jaqta 20 milyon taup üyrengen insan elbette 5 milyonğa razı bolmaydı ol. Apuayı? Endi алдыңғы көрсетулерімізді бір босату нұзамы хақында айтып өттік. Бұл босату нұзамы мемлекеттік жұмыста істеп жүріп, қосымша
бизнес істеген уақытымызда біз бұл нұзамды бұзбаймыз ба? Яғни бұл нұзамға натуры болмай ма? Жоқ. Нұзамға несі жоқ оның. Мемлекеттің жұмысында істеп жүріп те бизнес істеуге болады. Әлбетте болады. Әлбетте енді бұны жұмысымызға тәсір өткізбеген қалда. Егер біз бизнесімізді істеп мына жақтағы уазипамыз қап қоятын болса, бұл надұрыс бұл. Біз бұл жақтан босасақ бизнес істесек болады. Бұдан бос уақытымызда. Ал бірақ бұл уазипамызды атқармай тұрып, бұны қалдырып, екінші жаңағыдай бизнесқа өтіп кететін болсақ, бұл надұрыс болып есептеледі. Әзіргі уақытта ұсыныстар көбейіп кетті. Үйде тауып, үйде отырып, пәлен миллион тауды қалайсыз бе деген интернетте. Алдыңыздан дұрысласты ма? Ондайлар. Интернет көріп отқан уақытыңызда? Жоқ. Дұсласпады, бір-екі мәрте бір есіткен болуы мүмкін, бірақ мен бұл нәрсе түсінбеймін ол нәрсені. Пирамида дейді халықтың тілінде. Мәселен, сіз бір компанияға барып жазыласыз, сол жерден пәлен суммадағы дәріні, ямаса бір өнімді алғасыз, һәм сіз сол жерге жазыласыз. Сізіңізге менен кейін және екі адам жазылды, сізден кейін және екі адам жазылады. Ол екі адамның сатқаны да енді білмеймін толық ар жағын. Сатқанда сізге жазыла ма? Тармақлы маркетинг хақында айтып отырсыз. Білмедім. Тармақлы маркетинг хақында естіген мен. Хабарым бар бұл хақында. Бірақ мен өзім бұған қызықпаймын бұл нәрсеге. Не үшін? Себебі бұл тармақлы маркетинг дегенде ат айтып тұрды ғой енді тармақлы деп. Мысалы, мен үшін туры келмейді ол нәрсе. Яғни мен ол нәрсені істеуді қалаймаймын мен өзім. Тек өзіңіз. Былайша басқа адамдар істей алса, істей берген мақұл. Енді істей алса деп, мен өзім тәжірибемде сондай жұмыста істейтұғын көп адамдарменен сөйбет алып барып көргенмен, көпшілігі негізінде ана адамдармен сөйбетлесіп, адамдармен бірге көбейіп, бір команда деп жүреді ғой. Меніңше, сол нәрселері ұнаса керек ол адамдарға. Көбінесе ана адамдармен бірге сөйбетлесіп отырады ғой, күйеуіне ұнайтын адамдармен сөйбетлеседі. Бір ортаға шығып, бір затларды айтып, бір-бірін қолдап-қуаттайды. Меніңше, көпшілік адамға сол нәрсесі үшін қосылады деп ойлаймын меніңше. Тармақлы маркетинг. Енді қызық жерде сол да. Сіз өзіңізге адам жалғауыңыз керек, һәм ол жерде көзді қыздыратын затларды бірінші көрсетіп алатын екен де. Мәселен, сен пәлен бал топласаң, телефон аласаң, пәлен бал топласаң, машин беріледі саған, пәлен бал топласаң, Дубайға саяхат, пәлен бал топласаң, Мальдивия аралдарына саяхат дейді. Һәм ол жерге кірген адам бірінші нені көреді? Мальдивиді көреді. Бірақ ол жерге 300 адам жазылса, 3 адам бана барады Мальдивияға. Бұл жерде адамдарды шалқытушы затлар болған жоқ па? Енді бұның сырлары бар, бұны соның ішінде маркетинг дейді. Енді азыр бұл хақында мен сырларды ашып жіберсем, мені көпшілік адам ұнатпай қалуы мүмкін. Бұны бизнес қылып отырған адамлар көріп отырғанда болуы мүмкін. Бұлардың сырын ашуды қалемеймін мен. Енді бұны түсінемін, 100% демесем де, ішіндегі сырлардан хабарым бар. Қандай қылып дүзілгенлерін бәрін түсінігім бар, бірақ бұның сырын мен телевизияда айта алмаймын. Дұрыс. Менің өзімді де көп мәрет еткен ондай жерге, кел, сен жақсы сөйлейсің ғой. Сенің сөйлеу қабілетің бар, адамдардың арасына кіре аласаң, тап со сендей адам керек біздерге деп шақырады. Бірақ мен бармаймын. Сіз айтқандай сырларын білмеймін де, не бар ішінде, не мақсат ол жерде. Бірақ дегенменен маған ұнамайды. Бір жыл істесеңіз түсінесіз. Бір жыл, бір ай істеуді де енді өзім, жеке өзім бұл басқаларға мәслихат бермеймін, бармаң, ямаса барың деп, жеке өзім сіз айтқандай маған тұғыр келмейді ғой екен. Яғни оның үшін ізіңе адам ертуің керек, пәленшеге, сен қосылса мынаған деп сөйтіп отыру керек, енді ондайға мен сабырым жетпейді. Демек, бұл жерде бизнесте шеріклік мәселесінде де айтып өтсек. Шеріклік жақсы ма негізінде? Енді мынандай нәрсе бар да, сол өзімізде көп, меніңше басқа елдерде де болса керек, шерік әрдайым
қасындағы шеріктен не, өзінен артық недір болғалық үшін оған шеріклікті жаңағыдай ұсыныс етеді. Негізінде өзінде базы бір нәрселер қорқу, өзіне сенім жетіспей атырса, яғни өзінде пұл бойынша қандайдыр бір жетіспеушіліктер болып тұрса, өзінен күшілі инсанды ізлеп, бұл менен шерік болуға әрекет істейді. Бұл жерде бір надұрыс пікірлер бар да жаңағыдай. Баста дұрыслап келісіп алмаған болса, бұл жерде көпке бармайды ол бизнес. Соның үшін баста жақсылап келісіп алу керек. Мысалы, мен инвестиция кіргіземен, ал сіз қалған жағын өзіңіз жүргізесіз бе? Сондай деп бәрін алдынан шартнама түсіп алу керек келісім. Тек бірге істейміз бе? Істейміз. Деген ол надұрыс болып есептеледі. Себебі көп шеріктіктерде көргенбіз, кейінінде келіспеушіліктер келіп шыққан. Ал енді мен растан да шерікпенен істей аламан, маған шерік керек, шерікті қайтып таңласам болады дейтұғын адамлар болса, шерік таңлаудың ұсылларын айтып өтемен қазір. Бірінші ұсылы, шерігіңіз сізден санасы жоғары болу керек. Біріншісі. Екіншісі, шерігіңіз қарзы болмау керек адамлардың. Егер оның қарзы көп болады құмыса, ол жұмыс істей алмайды ол адам. Екіншісі сол. Шерігіңіздің және жақсылап үйреніп алуыңыз керек шерігіңіздің мінезін, несін, екі сөйлейме, я болмаса сөзіне жауап бере алмай тұрған жағдайлар бар ма, сол затларына әтібар береміз. Одан кейін және жақсылап әтібар береді тұрған нәрсеміз шерігіміздің шаңарағы. Шаңарағына жақсылап қарауымыз керек. Не үшін бұл нәрселерді айтып отырмын шаңарағына деп? Егер сіз шерік болдыңыз, ертең бизнесіңіз рауажланды, һәм ортада не бар? Пұл бар. Демек, сенбеушіліктер пайда болып басылайды. Һәм сол шерігіңіздің үйінің іші, ағайын туысқалар жақсы емес болса, олар біздің баламның, я болмаса менің туысқанымның хақы бар деп, бұл жаққа басын өткізіп басылайды. Ортада келіспеушіліктер келіп шығады. Соның үшін шаңарағына да жақсылап әтібар беру керек шерікті. Демек, шеріклікте шерік таңлауда нызам сол. Өзінің қағидалары бар. Сол нәрселерге. Әлбетте енді бұл айтатұғым болсақ көп. Енді мен бұны өзім сәубет, жеке сәубет апарсам, ол шерікті айырып алуға әрекет қыла аламын өзімде. Демек, ұлымалық қылып алатұғын болсақ, бизнес хақында һәм пұл хақында тек арғы білімлерді алып алу керек. Әлбетте. Шеріклік мәселелерін кейін ойласып көре береді. Ол бойынша сұраулар туылып отырған болса, әркімнен мәслихат сұрай бермейді, тікелей сізге келе берсе болады. Әлбетте, бизнес бойынша курсларды оқыса да болады, һәм өзінің идеясын, һәм режелерімен менменен бөліссе болады. Және мынандай нәрсе бар да, бизнесі бар адамнан білім алу керек, ол саған үйретеді дейді да. Ол да бір жағынан дұрыс, бірақ мына нәрсені ұмытпауымыз керек та. Мысалы, мебел істеп шығаратын адамнан біз мебел хақында сұраймыз. Асхана ашатын адамнан асхана хақында сұрауымыз керек та. Егер біз асхана ашажақ болсақ, асхана ашып атқан адамнан мәслихат алуымыз керек та. Я болмаса, мебел істеу үшін мебел істеп атқан адамнан мәслихат алуымыз керек. Бірақ әммесі бизнес деп көрінген бизнесменнен мәслихат алып кете бермейсің, ол надұрыс. Мысалы, сіз мебель істей жақсыз, анерде барып киім сатып отқан адамнан бизнес бойынша мәслихат сұрасаңыз, ол надұрыс болады ол. Мысалы, және бір нәрсені айтып өтейін. Енді біз айтып отырмыз ғой, асхана ашу үшін асханашыдан сұрауымыз керек. Және бір нәрсе бар, асхана ашып атқан адам, асхана ашажақ адамға мәслихат бере қоймайды да. Себебі не қылады оны өзіне? Конкурент қылып. Ауа, конкурент қылып. Сол жерде көп адамдар қателесіп отырыпты да. Соның үшін барып бизнес тренерден мәслихат, я болмаса сондай ұстазлық етіп отқан адамдан мәслихат алу керек, я болмаса сонда білім алу керек та.
Бул жерде энди ар ким өзүнө келген хакыйкатты тауып алар. Ал биз жокарыда окуя айтып кеткен болсаңыз да, баары бир көрсөтүүбүз соңунда дастурубузга муваффак жана бир окуя айтып берүүбүз керек. Бир энди бизнес хакында сөйлескенimiz үчүн сол тадбиркар хакында айтып берейин. Бир сондай дана тадбиркар инсан болупту да. Энди кардайыпты, уақытлар өтіпті, һәм сол өзінің жүргізіп атырған жұмысын перзентлерінің біреуіне ғана бергісі кепті. Оның 3 перзенті бар екен себебі. Енді бұл не істерін білмепті да, бұл 3 перзентін сынап көру мақсатында үшеуіне де шарт беріпті. Мен сіздердің әр қайсыңызға 100 сомнан пұл беремін. Сіз сондай нәрсе алып келін, со бір комтана сол нәрсе толтырсын депті. Үшеуі үш жаққа кетіпті да, біраз уақыттан кейін қайтып келіпті. Хәм бірінші перзенті келіпті, мен ап келдім әке депті. Не ап келдің? Қазір көрсетемен депті да, ішке пресленген саман бар оғанымда. Сабан. Сабан. Ауа. Соны жіплерінен жаздырыпты да, ол деп үлкейіп кетіпті, бірақ бір хананы толтыра алмапты ол. Яхшы депті. Болды, жинай қойын нәрселеріңізді деп жинапты. Екінші перзент кепті да, жағдай тауарларға оралып тұрған пәрді алып кепті. Жай жіберіпті, һәм ол шашылып деп хананың ішіне жайылыпты, бірақ бір хананы ала алмапты. Үшінші перзенті кепті да, қолында еш нәрсе жоқ. Сен не алып келмедің? Я, мен алып келдім. Не алып келдің? Айналарының перделерін жауып, есіктерін жауып, светті өшіріпті да, ортаға бір шамды қойып жағыпты. Һәм хананың іші жақтыланыпты. Әкесі хайран қапты. Растан да сен бұл хананың қараңғы жерді жақтыландырдың ғой. Яғни сен ертең менің жұмысымды алып бара алсаң, инсандардың да өмірін жақтыландыра аласаң деп, оған өзінің жаңағы компаниясын сеніп тапсырыпты. Яғни біз бизнес істейік, қайсы кәсіп иесі болайық, біз әр дайым инсанларға өзіміздің пайдамызды тигізуіміз керек. Бизнестің қағидаларының ішінде ең ұнаған осы болды. Халыққа пайдасын тигізу керек деп. Себебі бұнда алдыңғы көрсетулерімізді айтқаныңыздай, халыққа қаншалы пайдаң тисе, ол бәрі өзіңе еселеніп қайтады. Дұрыс. Һәм өзің байызың, һәм халық байыды. Бұл бизнестегі әжайып қағида болса керек. Демек, құрметлі тамаша көрерлер, бүгінгі көрсетуімізден де өздеріңізге керегін алдыңыз деген үміттеміз. Енді біз ярым сағаттың ішінде барынша айтып үлгердік. Ал елі де кеңірек білім алғым келіп атырды десеңіз, әлбетте психологымыз күн дауамында сіздерге яғни мәслихат беруге, тренинг өтуге таяр. Біз осы жерде көрсетуімізді жұмақлаймыз. Құрметті тамаша көрерлер, алдағы уақытларда да бізді ынтызарлықпен күтесіз деген үміттеміз. Себебі алдағы көрсетулерде де алдын айтылмаған сырларды айтып өтеміз. Осы жерде сіздерменен қоштасамыз. Алдағы уақытларда АТВ телеканалында жоғары кейфиятта көріскенше, хош сау, саламат болыңыз.